Шымштырман кинодағыдай, қолдарына қару ұстап, бетперде киіп, айналасы 3 күннің ішінде 4 сауда нүктесіне шабуыл жасап, Қарағандыдағы Теміртау қаласының бірнеше дүкен тонаған ұрылар қолға түсті. Сатушыларды қарумен қорқытқан ұрылар дүкендегі бар табысты қолды еткен еді. Шығынның көлемі әзірге айтылмайды. Екі күдіктіні қолға түсірген полиция қызметкерлері олардан тек ақшамен қолданған қару тәркіленгенін айтады. 19 бен 21 жас аралығындағы 4 күдікті уақытша ұстау изоляторында. Ал ішкі істер департаментінің қызметкерлері қарақшылар тонау фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдарын жүргізуде. Естеріңізге сала кетейік, өткен аптада бетперде жамылған бір топ қарақшы дүкенге басы көктеп кіріп сатушыларды бар ақшаны алып кеткен болатын.